Майнкрафт, бірақ мен киркадан структуралар жасай аламын. Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар. Сіздермен бүгін мен, Ермұхан. Достар, видеоның артынан көргендеріңіздей, бүгін біз дейтін тағы да необычный Майнкрафт ойнайтын боламыз. Иә, достар, бүгінгі Майнкрафтта деген біз киркадан структуралар жасаймыз. Иә, достар, сіздер видео басталмай жатып арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Достар, менің арнамда 20 мың подписчика өте аз қалған болатын. Давайте, достар, сондықтан давайте тез тез тіркеліп, арна жазылып, осы видеоның астына комментарийлеріңіз бен лайктарыңызды қалдыра отырыңыздар. Иә, достар, бүгін біз дейтін киркамен необычный заттар жасайтын боламыз. Достар, бүгін біз дейтін киркамен структура создавать ететін боламыз. Достар, сіздер бұндайды көргенсіздер ме, көрмегенсіздер ме, білмеймін, достар. Ё-моё, так, достар, бізге дейтін ең алғашқы киркамызды жасау үшін бізге дуб керек. Қотақ дуб. Керек болады, достар. Иә, бізге қазір дейтін ең алдымен верстак жасау керек. Одан кейін бізге сол верстактан палка жасау. В общем, дейтін, достар, бізге дейтін қазір дейтін көп нәрсені жасау керек болып тұр. Так, достар, өзімізге осылай досканы аламыз, потом өзімізге осылай верстак, потом бізге дейтін, достар, палка қажет болады, достар, ё-моё. Так, осылай верстакты қоямыз, палканы қоямыз. И, достар, бізде бірінші киркамыз дайын. Достар, қараңыздар, менің қолымда village, яғни менде деген ауылдың киркасы. Достар, сіздер Майнкрафтта қанша уақыт кетеді сіздерде ауылды іздеуге? Сіздерде мынандай кирка болса, достар, сіздер деген ауылды іздеп көп уақыт құртпайсыз. Просто аласыздар, достар, мына жерде осылай сындыра саласыздар да, и, достар, бізде қазір ауыл пайда болады, достар. Достар, қараңыздар, бізде ауыл мына жақтан пайда болған екен, өте тамаша. Достар, қараңыздар, мына жақта бізде ауыл бірден пайда бола қалды. Достар, мә, маған өте бір тегіс жерге барып жасау керек пе еді деп қоямын. Достар, қараңыздаршы, просто біз енді ауылды іздеп жүрмейміз. Бізде дейтін енді мына жақта ауыл бар, өте тамаша. Достар, қараңыздар, біз дейтін енді еш жаққа барып, еш жақта қыдырып, ешқандай жерге саяхаттамай ақ өзіміз осы жақтан ауыл жасап алсақ болады, достар. Иә, достар, бұл деген өте тамаша, бұл бізге өте керек заттардың бірі. Так, давайте, достар, мен қайтадан бір ауыл создавать етіп жіберейін, достар, ё. Так, мына жерден емес, бір үстіне тұрып па, достар, мынандай бір тегістеу жерге шығу керек пе еді деп қоямын, достар. Ё, мына жаққа шыққан негізі біртүрлі екен, достар. Так, мына жақта бізде тамақ бар екен, достар. Так, осылай тамақтарды алып аламыз. Ойбай, все, достар, давайте біз енді келесі ауылымызды создавать етеміз. И, достар, қараңыздар, тап біздің көзімізше мынандай ауыл пайда болған болатын. Давайте, достар, ана ауылға барып, ана ауылды тонайық, достар. Ема, достар, мен тап артыма келіп кирка жарылып кеткен болатын. Ё, достар, мен ана ауылға бара жатыр едім. Ё-моё, достар, мен вообще түсінбей қалдым қалай тірі қалғанымды. Достар, мен өзіме палкамен мынандай қылып ана ауылға қарай кетіп бара жатсам, артымнан крипер келіп жарылып кеткен ше. Ё, достар, давайте біз өзімізге қазір балта жасап алайық. Достар, балтаны істеп алып дейтін біз, достар, қазір көп ағаш добыть ету керек болатын болады. Ол үшін бізге балта, әрине, керек болатын болады, достар. Ё, жаңағы нені, криперді көрмей қалғаным өте минус болды, достар. Емі қолымдағы заттардың бәрі түсіп кеткенде өте біртүрлі болар еді. Все, достар, біз қазір дейтін екінші ауылға келген болатынбыз. Ё, достар, мына жақта деген бізде нелер қайда кетіп қалған, сундуктар, достар? Ё, мына ауылда сундук жоқ па, не? Қалай түсінбедім, достар, мен. Қараңыздаршы, мына ауылдың ішінде дейтін бізде кузнецкий да жоқ па, не, мына жақта? Иә, түсінемін, достар, бұл жаңа версия, жаңа версияда кузница болмайды. Но, достар, бізге ресурс керек, сондықтан давайте мына голем досымызды өлтіргім келіп тұр. Достар, давайте біз голем досымызды өлтіре салайық. Мә, голем досым, кешірші, мен сені негізі мен сені өлтіргім келген жоқ еді, бірақ мен сені өлтіруге тура келіп тұр. Е, біз қайда болып кетті? Ну все, давайте, достар, осы жерге қоямыз да, и қазір біз дейтін голем досымызды өлтіретін боламыз. Так, так, все, все, достар, болды, бізде голем досымыз тұрды. Давай, голем досым, кешір мені, бірақ мен сені өлтіруім керекпін. Все, достар, бізде голем досымыз өлген болатын. И, достар, бізге дейтін үш золотой, үш бізде железный слиток берген болатын. И, достар, давайте біз енді келесі немізді жасамастан алдын өзімізге, достар, давайте өзімізге не жасап алайық? Өзімізге железная кирка жасап алайық. И потом дейтін, достар, мен келесі өзіміздің киркамызды жасайтын боламын. Достар, бізде келесі киркамыз ол бізде дейтін үш березовый бревномен и екі палкамен. И, достар, бізде дейтін келесі ауылдың киркасы пайда болған болатын. Давайте, достар, ол ауылдың, келесі ауылдың киркасын мына жерге қарата осылайдан создать етейік. И, достар, бізде ауыл, келесі ауыл бізде қайда пайда болды, достар? Е, мына жақта түсінбейсің қай жаққа пайда болып жатқанын. А, все, достар, бізде ана жақта пайда болды, бізде саванна биомындағы ауыл пайда болды. Достар, қараңыздар, енді бұл жақта точно ресурстар бар. Давайте онда, достар, сол саванна ауылына барып, сол жақта тонап келейік, достар. Все, ема, мынаған шығу не деген қиын еді. Все, достар, біз дейтін саванна ауылына келген болатынбыз. И, достар, бұл жақта деген бізде уже, қараңыздар, сноп стеналар өте көп екен. Давайте, достар, осылардың бәрін сындырып алып, өзімізге тамақ жасап алайық. Гален досым, кешір енді, мен сенің ауылыңдағы тамақтарды ұрлауға тура қажет келіп тұр, себебі менің қарным өте қатты ашып жатыр. Ё-моё, давайте, голем досым, мені кешіре тұр осы жер үшін. Давайте, достар, өзімізге қазір керекті емес нәрселердің бәрін лақтырып тастайықшы. Ё, Ема, достар, мен тағы ана жақта нені ұмытып кеткен болатынмын. Так, достар, мен ана жақта өзім верстагымды ұмытып кеткен болатын. Давайте, достар, өзімізге қайтадан бір жаңадан верстак жасап алайық та. И өзімізге, достар, өте көп мөлшерде өзімізге нан жасап алсақ, ештеңе етпес, достар. Давайте. Все, достар, біздің қолымызда қазір 60 нан бар. 60 нан бізге жетеді деген ойдамын, достар. Ема, мына жақта енді тонауға болатын шығар деп ойлаймын, достар. Мына жақта да бізде сундуктар бар шығар десем, бұл жақта да че-то жоқ қой, достар, деймін, иә. Мына жақта бізде қазір големдерді өлтіру, ну, достар, қазір големдерді өлтіргім келіп тұрған жоқ. Давайте онда біз келесі структура жасайтын киркамызды жасауға көшейік. А, айтпақшы, өзімізбен бірге өзіміздің верстагымызды алып кетейік, достар. Е, мен верстагымды деген көп жерге тастап кетіп жатырмын. Ей, достар, қараңызшы, мына структура бұзылғаннан кейін бізде мына жерде дейтін гүлдер өте көп пайда болып жатыр. А, достар, қараңыздар, мен песок іздеуге кетсем келесі структураға, бізде дейтін мына жақта песок бар екен. Достар, комментарийға жазып кетіңіздерші, бізде қазір қандай структура болады деп қалай ойлайсыздар, достар? Мен қазір қандай структура жасауым мүмкін песокпен? Давайте, достар, мен жасамай тұрғанша, сіздер өздеріңіздің ойларыңыз бен пікірлеріңізді жаза тұрыңыздар, достар. Давайте, мен қазір дейтін өзім мынаны қазір мен песокты алып осылай жасаймын. И, достар, бізде дейтін пирамиданың киркасы пайда болған болатын, достар. Ема, біз дейтін қазір бұны дейтін ауылдан бір шет жаққа қарай создать етпесек, достар, е, мына жақта дейтін уже бізде деген заттар өте көп толып кеткен болатын, яғни структуралар. Так, осылай нанымызды жеп аламыз да, достар. И дейтін біз қазір мына жерге қарата создать етеміз. И, достар, бізде пирамида артымыздан пайда болған болатын. Өте тамаша, достар, бізде пирамида арт жақтан пайда болды. Давайте, достар, онда біз қазір пирамида жаққа қарай барайық. Все, достар, біз қазір пирамиданың ішіне келетін боламыз. Ей, достар, бізде пирамиданың ішінде че-то, достар, мен деген мобтардың дауысын естіп жатырмын ба или маған солай көрініп жатыр ма, достар? Қараңыздаршы, походу мына жақта бізде мобтар өте көп секілді. Давайте, достар, мына главный входқа біз кіре аламыз ба? Жоқ, достар, главный входтан кіре алмайды екенбіз. Давайте, достар, онда біз дейтін қазір үстінен секіретін боламыз, достар. Ема, менде мына жақта дейтін керек емес нәрселер толып кеткен екен. Давайте, достар, осылардың бәрін лақтырып тастайық. Ей, достар, қолымызда қазір деревянный мечімізді ұстап алып, қазір мынаның ішіне түсетін боламыз. Так, мына жақта, ема, достар, мына жақта деген бізде, так, скелет досым, кешір мені, бірақ мен сені өлтіруім қажет. Ойбай, достар, мына жақта бізде дейтін крипер досымыз жүр екен. Қаш, так, қаш. Так, достар, мына жақта бізде крипер. Е, мынау не өлмейтін крипер, достар? Ойбай, базарлық, достар, біз бірақ жарылып қалдық. Бірақ та деген ананың нажимная плитаны баспаған екен. Жоқ, достар, баспаған екен. Давайте, достар, онда мынаның ішіне біз дейтін қазір жаймендеп, асықпай түсетін боламыз, достар. Давайте, мына ішіне түсе берейік. Иә, достар, жаймендеп, асықпай түсемін деп, анаған секіре алмай қалған болатын. Но, достар, ол ештеңе етпейді. Давайте, біз дейтін мына ішін тонайық. О, достар, бізде золотой яблоко и золотой бізде мына жақта. Так, так, достар, бізде золотой слиткер түскен болады. И чередая книга, чародейская книга бізге ондай қатты қажет емес. Давайте онда, достар, біз дейтін қазір көптеп пирамидалар шығарып, соның ішін тонап бастай берейік. Все, достар, мен қазір дейтін мынандай примерно тегістеу жерге келдім. Давайте, достар, примерно мына жерлерге қарай сындырып создать етейік. И, достар, а, ема, мен дұрыс емес таңдап қойған екенмін кирканы, достар. Е, мен қайтадан ауыл создать етіп жібердім. Ну, достар, ештеңе етпес. Онда дейтін давайте, достар, мына жақтарға қарата создать етейік. И, достар, бізде дейтін қазір қайдан пайда болды, достар? Е, мынау рандомно пайда бола салады ма, сондай бірдеңесі? Ай, ема, достар, қараңыздар, бізде қайда пайда болған? Е, біз дейтін ана жақта пайда болған екен. Давайте, достар, жүзіп барып, біз дейтін қазір блоктармен ананың үстіне көтерілетін боламыз. Все, достар, біз дейтін қазір главный входқа келіп қалдық, достар. Ема, мен че-то қисықтау істеп жүрген сияқтымын. Давайте, достар, кішкене былайлау жылжиық та, достар. Давайте, главный входқа жаймен деп кіре берейік. И, достар, бізге дейтін мына ішінде обязательно бізде крипер болады. Сол криперден бізге абайламастан бұрын дейтін біз қазір мына скелет досымызды и потом зомби досымызды, достар, өлтіріп тастаймыз. И, достар, мына жақта бағана крипер досымыз жүрген сияқты еді, достар. Давайте, крипер досымызды іздеп тауып алайық. Жоқ, достар, бізде мына жақта крипер досымыз жоқ екен. Давайте, достар, мына іште секіреміз, мынаны сындырып тастаймыз. И біз дейтін қазір сундуктарды тонай беретін боламыз, достар. Мына золотой слиток, потом біз золотой слиток мына жақта дейтін. Е, достар, броня жоқ па мына жақта? Так, золотой яблоко, достар, өте тамаша. И потом, достар, бізде золотой слитоктардың бәрін ұрлап кете беретін боламыз. Все, достар, бізде пока что осы нәрселер түсті. Давайте енді давайте үшінші пирамидаға кетіп, соны сындыра берейік, достар. Соны соңғы пирамиданы тонайық, достар. Давайте. Все, достар, мен океаннан ары қарай кеткен болатын. Достар, бізде пирамиданы океанның қасына создать етудің түк те қажеті жоқ екен. Давайте, достар, осы жерге қарай создать етеміз. И бізде дейтін, так, мына жақтан пайда болды, достар. Бұл да океанның үсті демеңдерші. Е, маған и так блоктар жетпей жатқан кезде. А, жоқ, достар, бұл бізде океанның үсті емес екен, достар. Давайте, мынаны мынадан былай тұрып, давайте, достар, паркур. Ойбай, достар, паркур емес, өтірік айтамын, өтірік айтамын, достар. Қараңыздар, паркур. И, достар, бізде паркур. Все, достар, давайте, көрдіңдер ме, қандай паркурщикпін? Давайте, достар, осының үстіне қарай көтеріле береміз. Все, достар, біз келген болатынбыз. Так, зомби досымызды екі удармен өлтіреміз, скелет досымызды үш удармен өлтіреміз және де бізде крипер досым жоқ, достар. Мына жақта крипер досым жоқ екен. Все нормально. Давайте, достар, біз дейтін қазір барып железный киркамен мына астына түсетін боламыз. Ей, достар, бізге мына плитаға түсіп қалмау керек. Все, достар, плитаға түскен жоқпыз. Давайте. И бұның ішінде тоже золотое яблоко. Мынаның ішінде бізде чародейский книга керек емес бұл нәрсе. Золотое яблоко и потом бізде золотой слиток. И, достар, бізде железный слитоктар түскен болатын. Все, достар, бізде осындай нәрселер екен. Давайте, достар, онда біз қазір дейтін келесі структура жасайтын киркамызға көшетін боламыз. Все, достар, бізде келесі структураны жасау үшін, достар, бізге өте көп мөлшерде ағаш керек болатын болады. И, достар, бұл ағашпен біз дейтін қазір қайықтарды жасайтын боламыз. Ну, достар, примерно уже түсінгендер бар деп ойлаймын. Достар, біз қазір қандай структура жасайтын, қайыққа қатысы бар қандай структура бар деп ойлайсыздар, достар? Давайте осылайдан қоямыз. И потом дейтін, достар, біз дейтін корабльдің структурасын жасайтын кирканы сындырдық, достар. Давайте онда бұны мына жерге қарата сындырайық. И, достар, бізде корабль дейтін да, достар, дәл солай бізде дейтін қазір судың жанынан пайда болған болатын. Ну, достар, нормально деп ойлаймын. Давайте, достар, осының ішіне кіріп, қазір дейтін біз корабльді тонайтын боламыз. Ё-моё, достар, қараңызшы, қандай керемет, иә? Біз дейтін бұрын судың астына түсіп жүретін едік. И, достар, біз дейтін кожаный шлем түскен болатын. Өте тамаша, достар. Біз дейтін бұрын судың астына тұңғиыққа батып, сөйтіп жүретін едік. Но қазір дейтін просто кирканы сындырасыздар и потом дейтін, достар, бізде структуралар пайда болады. Давайте, достар, келесі бізде создать ететін структураны мына жақтарға қарата создать етейік. Ё-моё, корабль, достар, ана мұхиттың жанында біртүрлі болып тұр екен. Ей, достар, тап біздің алдымыздан шыққан болатын. Өте тамаша, достар. Давайте онда мынаны сындырып тастайық. И, достар, қараңыздар, бұның ішінде бізде динамиттер өте көп екен. Так, загадочный рагу дейді. Давайте, достар, загадочный, ойбай, мен лақтырып жіберіппін мынаны. Давайте, достар, загадочный рагуымызды жеп көрейік. И, достар, бізде дейтін қандай эффект берді? Ема, достар, бізде прыгучесть дейтін эффект берілді. Өте тамаша, достар. Давайте біз енді тағы да келесі нені сындырып көрейік. Так, структурамызды. И, достар, бізде бұл да бізде ненің алдына пайда болған болатын, біздің тап алдымызда пайда болды. Давайте, достар, бұны да тонап көрейік. Бұл жолы бізге не түседі екен, достар? Өте қызық болып тұр маған. Ей, достар, бізге кожаный шлем, починка дейді. Но, достар, тағы да загадочный рагу түскен болатын. Давайте, достар, загадочный рагудан бұл жолы бізге қандай эффект берілетінін көрейік, достар. Ема, только отравление берілмесе болғаны. А, все, достар, бізге ночное зрение берілді, бірақ ол бізге қажеті жоқ. Давайте, достар, онда біз дейтін мына жақтағы керек емес заттарымызды салып тастайық. Иә, достар, енді біз келесі структурамызға қарай көшетін боламыз. Достар, бізде келесі структурамызға көшу үшін, достар, бізге железо мен кремень керек. Достар, мен қазір өзіме үш кремень добывать етіп алдым. Енді, достар, дейтін біз қазір шахтаға аттанып дейтін, достар, біз қазір үш железоны добыть етуіміз керек. Ема, достар, бізге не үшін шахтаға бару керек? Ё-моё, достар, қараңыздаршы, біз дейтін просто мына жақта ауыл создавать етіп жіберіп, сол жақтағы големдерді өлтіріп, өзімізге железо добыть етсек болмай ма, достар? Ей, голем досым, қайдасың? 90-дағы шалдайсың, өтірік сақал тағып алып, неге мені алдайсың деп қоясың да, голем досымызды бір ұрып жібереміз да, достар. Давайте, голем досымыз, бұл жолы сенен өте көп мөлшерде железо түседі деген ойдамын. Мә, достар, менде даже дейтін не сынып қалған болатын, қылышым сынып қалды, достар. Все, достар, бізде голем досымыз өлді. И, достар, бізде голем досымыздың алты железный слиток түскен болатын. Өте тамаша, достар. Ема, достар, мен тағы да өзім бағана кирка, верстагымды ұмытып кеттім. Давайте, достар, өзімізге мына жеріне верстак создавать етіп. Давайте, достар, примерно кім не создавать ететінімді деп ойлап тұр екен, достар? Давай, кім не ойлайды, достар, мен не создать ететінімді? Достар, бізге қазір дейтін оны создать ету үшін бізге дейтін, достар, кремень и үш огниво қажет болатын болады, достар. И потом осылай палканы қоямыз. Так, огниволарды осылай қойсақ, достар, бізде дейтін қазір, достар, бізде порталдың киркасы пайда болған болатын. Достар, бұл дейтін өте тамаша. Давайте, достар, дейтін қазір мына жерге өзіміз сындырамыз да. Ей, достар, бізде тап алдымызда порталдың структурасы пайда болды. Достар, бұл өте тамаша. Біз дейтін бұл жерде қазір дейтін бұл жақта да тоже сундуктарды алып сындыратын боламыз, достар. Все, достар, мына ішінде бізде обсидиан. Так, достар, бізде золотой топор. И, достар, кремень өте көп екен. Давайте, достар, біз золотой нагрудникті киіп аламыз. И потом давайте, достар, тағы да мына жерге ма, достар, мен тағы да нені создать еткім келіп тұр, структураны. И ойбай, достар, ема, маған ішінен шығып кетейін дедім, достар. Ё, өте жақыннан создать етуге болмайды екен. Давайте осы жерге бүйтіп бір шығайық та, достар. Давайте, ойбай. Так, мынаның ішінде дейтін, достар, бізде огненный зарядтарды алып аламыз, ал кусочек железо қала берсін. Так, бізде мынаның ішінде, ну, достар, бізде дейтін мына жақта өте біртүрлі заттар түсіп жатыр екен. Давайте, достар, тағы да келесін ашып көрейік. Бұл жолы бізге не түсетінін, достар. Ема. Портал краяның, яғни заброшенный порталдан бізге дейтін өте керемет нәрселер түсу керек еді, но бірақ почему то түспей жатыр деп айтқан кезде, достар, қараңыздар, обсидиандар бізде өте көп мөлшерде түсті. Так, золотой блоктарды да өзімізбен бірге алып алайық. Достар, давайте, бізге дейтін барынша қазір дейтін өзіміздің порталымызды жасау үшін, достар, бізге дейтін өзіміз өте көп обсидиан табуымыз қажет. Достар, ема, қараңыздаршы, достар, мына өте керемет Майнкрафт екен. Достар, қараңыздар, осындай киркамен өзің структура создавать етесің, оны іздеп жүрмейсің. Достар, е, бұл дейтін бұл өте тамаша емес пе, достар? Все, сумканы ашамыз. Ей, достар, бұл жақта да бізде өте көп обсидиандар түсті. Ей, достар, давайте мына жақтан тағы да біреу создать етіп жіберейік. А, достар, ема, мен қай жақтан пайда болды деп ойласам, мына структура, достар, мына тап жанына пайда болған екен. Ей, достар, мына жақта деген обсидиандардың саны өте көп екен. Достар, базар жоқ, достар, базар жоқ. Давайте, достар, тағы да бір сындырып жіберейік та. И потом, достар, бұл бізде дейтін мынаның алдында мынада пайда болды ма? А, осы пайда болған екен. Ну, достар, бұда да онда керемет нәрселер жоқ екен. Давайте, достар, онда біз келесі структура жасайтын киркамызға көшейік. Оған, достар, біздер незерак керек болады. Мә, достар, мен тағы да өзімнің верстагымды ұмытып кеткен болатынмын. Е, достар, не деген ми менде! Е, мынаның бәрін ұмытып кетіп жатырмын. Давайте, достар, верстакты осы жерге қарай создать етеміз, палкамызды аламыз. Ей, достар, бізде бағанағы незерактарды қоямыз. Ей, достар, бізде дейтін крепостьтің структурасын жасайтын кирка жасаған болатынбыз. Давайте соны создать етеміз. Ей, бізде крепость. Так, достар, менде майын қатып кетті кішкене. Ема, достар, қараңыздар, бізде крепость дейтін мына жақтан шыққан болатын. Е, давайте, достар, крепостьке барып дейтін біз қазір дейтін, достар, эфриттарды өлтірсек болады, достар. Ну, достар, бізге крепостьке кіру не обязательно негізі, но бірақ, достар, қазір дейтін ішіне кіріп, саяхат жасап көретін боламыз. Мә, достар, мен тағы да мен өзім верстагымды ұмытып кеткен болатынмын, достар. Е, так, верстакты комментарий жазып отырыңыздар, достар, «Ермұхан, крепостьіңді ұмытып кетпе», анау мынау деп. Е, аты ондай болмайтын болса, мен дейтін өзімнің нелерімді ұмытып кетіп жатырмын, достар. Ема, достар, сіздер мынандайды көргенсіздер ме? Майнкрафттың обычный әлемінде мынандай нені көру, крепостьті көру, е, достар, бұл басқа сыймайтын нәрсе. Давайте, сол үшін, давайте, достар, осындай әлемге мен дейтін крепостьті әкелгенім үшін, давайте, достар, лайк басып, арнаға жазылып